Өзің сұрақ қоясың да, Не, өзің жауап бересің. Даурукан, он- Не, анда, да подожди, блин, Дамир. Да подожди ты, елки. Ты өзің сұрақ қоясың да, Асыл. Өзіне өзің жауап бересің. Подожди. Өзің нен жоқ та. Жарайды, жарайды, айтыңдар, айтыңдар, тыңдап тұрмын сендерді. Саған айтайын. Айта ғой, айта ғой. Жоқ, сен шамалы не қылсай, іріткі салмасай арамызға. Сен өзің келіп алып іріткі салып отырсың. Қайтып салып отырмын мен іріткіні? Сен бізді іріткіге обосновать ете алмайсың дымда. Біз қандай пропаганда істеп отырық, айтшы. Не жамандық істеп отырық біз? Сендер қазақ ұлтына қарсы сөздер айтып отырсыңдар ғой мұнда. Қырылдыртып отырық па? Біреуді қырылдыртып отырық па? Қырылдыртып отырсыңдар ғой, бағанадан бері қанша адам кірді ғой. Отыр, бұл мемлекет, орыс, біздің Қазақстанда орыстар, сосед, көрші мемлекет Россия, сонымен дос болсын деп жатыр. Бұл ешқандай іріткі салып жатқан жоқ, соғыс шақырып жатқан жоқ. Асыл, сен прекрасно білесің Асланды. Сен просто шұқылап отырсың да бұл баланы. Не деп шұқыладым, не деп шұқыладым мен? Жаман көзімен Асланға қарасын. Асыл, тоқтай тұр. Жігітсің ба, тыңда нахуй. Е, нахуйыңды сен, е, боқтама сен, есің дұрыс па сенің? Асланға Мен қарай сені боқтадым ба, не? көрсеткім келіп тұр сені. Мен сені түсініп тұрмын. Сен Асыл. Боқтамай сөйле, аузыңдағы боқты алып таста, түсіндің ба? Сен қалай депутат болғанды мен түсінбей тұрмын. Кім қойған сені? Сен боқтама алдымен. Аузыңды тазалап ал, ада боқ сасып кеткен аузыңды тазалап ал, түсіндің ба? Русофобия не екенін. Боқ сасып кеткен аузыңды тазалап ал сен алдымен, түсіндің ба? Сен депутатпын деп дікілдей берме. Сен дікіңдеме, сен кімсің, е? Сен кімсің? Сен жоқ, сен кімсің сен? Сен өзің таныстырсашы, сен өзің Мен таныстырсашы. адаммын. Қазақстан. Жоқ, есімің жоқ па, не сенің? Есімің жоқ па? Дікілдеме маған. Атымды не істейсің сен? Тауып ал атымды нахуй. Телефоныңды бер, сөйлесейік. Телефоныңды берші маған, телефоныңды. Я сейчас, ага, разбежался саған. Не? Телефон.